көңілі қызғалдақтай қауыз жарған, той десе той үшін қарызданған. Баласы батаменен ауызданған, бабасы әлімсақтан абыз болған. Шаңырағына бір күні қонақ келмей қалса, көршісінің қонағын қарыз қалған десе, берекелі жерден мереке кетпес десе, бүгінгі берекелі жердің тойын төріндегі мерекелеріңіз құтты болсын ағайын. Енді мұны құрметті қонақтар, Астанада келген депутат ұқсамай бір шапалақ ұрып қойыңыздар, Тамада Байқұс Шерек оқымасы ортаға шыққаннан кейін. Енді мынау айналайын ағайын жайнаған ел. Бұлбұлы Иранбақтың сияқтағы жез таңдай әншілі сайраған ел. Қонақ десе құрметтеп, иығына шапан жауып, жетегіне бір атты байлаған ел десе, түбі түркі, мінгені жылқы, атасы алаш, керегесі ағаш, дархандығы даладай, аңғалдығы баладай, тамшымен теңіз, жақсымен егіз болған, асыл жанды ардақты ағайындар, той тойлаған көпшілік талайың бар. Осындай ұлы той, дүбірлі той, жылысты болсын баршаңызға маңайыңа. Осындай той думанға келгеннен соң, кетпейміз алдарыңыздан еңбек етпей. Ортаңызда сайрап тұрған мен болармын, сөзімді мен тыңдаңызшы екі еттей. Халқым мені тыңдаса, тізгінді алып тартпасын. Қазақ дегендеріміз ғой, ғасырдан ашқан қақпасын. Жылқыда болған бұл қазақ, тияғын сілкіп шаппасын. Қыранда болған бұл қазақ, көгінде қанат қаққасын. Түйелі болған бұл қазақ, заманның жүгін артқасын. Қонаққа құрмет көрсеткен, талайдың көңілін таппасын. Терген жиған малыңды қуанышқа шашқансың. Я Құдайым жар болып, қазақтарды Құдайым сақтасын деп, қазыналы қазағымның қуанышта келген ағайын тағы бір қосалаған шапалақ ұра салыңыздар.